Еуроодақ Қазақстандағы саяси реформаларды қолдайды. Бұл туралы Қазақстан мен Еуропалық одақ ынтымақтастық кеңесінің 18-ші отырысының қатысушылары мәлімдеді. Сондай-ақ отырыста Еуроодақ елдеріне баратын азаматтарымыз үшін визалық режимді жеңілдету мәселелері де талқыланды. Басқосуға біздің елдің делегациясын премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді бастап барды. Толығырақ тілшіміз Жанат Эрнс жалғастырсын. Қазақстан мен Еуроодақ ынтымақтастық кеңесінің отырысы осымен 18-ші рет өтіп тұр. Бірақ бұл былтыр наурыз айында өткен кеңейтілген әріптестік және ынтымақтастық туралы екі жақты келісімге қол қойғаннан кейінгі алғашқы бас қосу. Сондықтан бір жылғы пандемиядан кейін екі жақты серіктестік енді қолға алына бастаған. Жалпы Қазақстан Еуроодақпен ілгерілеген ынтымақтастық туралы келісімге Орталық Азияда алғаш болып қол қойған мемлекет. Ал осы бас қосуда тараптар екі жақты сауда айналымын ұлғайту мәселелерін талқылап, Еуропалық одақ аумағына Қазақстанның ауыл шаруашылық және балық өнімдерін жеткізу мүмкіндіктерін қарастырды. Сонымен қатар жасыл энергетика, қоршаған ортаны қорғау, білім және ғылым салаларындағы серіктестікті де талқыға салды. Еліміздің сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Еуроодақтың сыртқы істер және қауіпсіздық саясаты жөніндегі жоғарғы өкілі Жозеп Борель мен Еуропарламенттің халықаралық істер жөніндегі комитетінің төрағасы Дэвид МакАлистермен және одақтың адам құқықтары жөніндегі арнайы өкілі Иман Гилмормен кездесті. Осы келісімді жаңа салаларда екі жақты әріптестікті нығайту жолдарын талқыладық. Әрине, ол тек қана экономикалық ынтымақтастықпен шектелмеді. Әрине, біз бұл кеңестің отырысында басқа да жан жақты мәселелерді қарастырған болатынбыз. Әрине, ең біріншіден мына президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев өткізіп жатқан демократиялық реформалар туралы және де қазіргі таңда қарастырылып жатқан заңдар туралы хабарлаған болатынмын. Өте конструктивті әрі нәтижелі келіссөздер өтті. Өткен жыл оңай болмаса да, Еуроодақ сауда саласында да, шетел инвестициясында да бірінші серіктес ретінде Қазақстанмен арадағы саяси диалогты нығайта түсті. Бүгінде Қазақстан Орталық Азиядағы одақтың негізгі сауда серіктесі болып саналады. Сондай-ақ, Еуроодақ Қазақстанның өлім жазасының күшін жоюға бағытталған азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық пактінің екінші факультативтік хаттамасын ратификациялауын толықтай құптап отыр. Біз алдағы уақытта да екі жақты қатынасты дамытуға ниеттіміз. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Брюссельге түсетін ресми іссапарын асыға күтеміз. Келіссөздер барысында вакцинация мәселесі де назардан тыс қалмады. Ковид індетінен кейінгі ынтымақтастықта кеңінен талқыланды. Оның ішінде Еуроодақта саяхатшылар үшін енгізілген жасыл сертификат жайында сөз қозғалды. Екі тараптың азаматтары арасындағы байланыстарды нығайту мәселелері де біздің күн тәртібімізде болды. Осыған байланысты Еуроодақ елдеріне баратын азаматтарымыз үшін визалық режимді жеңілдету мәселелерін талқыладық. Бұл Еуроодақпен талқылау күн тәртібінде қалады. Біз еуропалық серіктестерімізбен осы тақырып бойынша келіссөздердің басталуын асыға күтеміз. Еуроодақ елдеріне келген қазақстандық азаматтар үшін жеңілдетілген виза режимі де ынтымақтастық кеңес отырысында негізгі тақырыптардың бірі болды. Жиында Мұхтар Тілеуберді бұл мәселенің маңыздылығын ерекше атап өтті. Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия, Брюссельден.